Ақтөбе облысы Хамтау қаласы 7-ші мектепте бөбекшай бала бақшасын тәрбиешісі Назбаева Айгерім Сәбиоллақызы көңілді кемпір қосақ ұйымдастырған іс-әрекетінде кіріктірілме іс-әрекет түрінде алдық. Бұл іс-әрекетте математика, қазақ тілі сөйлемді дамыту, шығармашылық, музыка және дене шынықтыру білім салаларын біріктіру арқылы іс-тәжірибе бір ұйымдастырылған іс-әрекет көрсетіп, іс-тәжірибе бөлістік. Көңілді кемпір қосақ ұйымдастырылған іс-әрекеті квест ойыны түрінде өтті. Квест ойыны 4 кезеңнен тұрады. Әрбір кезеңге өту барысында балалар жүгіру, секіру, кедергілерден өту арқылы тапсырмаларға жетеді. Бірінші кезеңге математикалық білім саласы бойынша санды ретімен, өсу ретімен және кему ретімен айтып өтеді. Екінші кезеңде балалар 4 мезгілдің суреттерін құрастырып, суреттерге қарап мезгілдерді сипаттады. Үшінші кезеңде балалар шығармашылық саласы бойынша тапсырмаларды орындады. Төртінші кезең бойынша ертегілер кейіпкерлерін айтып, ертегілерді еске түсірді. Бүгін біз мерекеде, бөбектермен билейміз, секунды бүлдіршінде. Бәр балаларға бір-бір шардан. Мен шарам, бірден бастап 5-ке дейін сандар шыққан екен. Оны рет-ретімен орналастырайықшы, қалай орналасады рет-ретімен. Апай, қандай қарандаш шықты ма біреулерде? Мінекей қара Буратино, сенің 2 қарандашыңды тауып алған балалар шардың үстіне біз қоямыз. О, апай, рахмет. 2 суреттер бар. Сол суреттерді жинаймыз, қай. Апай, жүріңдер. Құрастырамыз. Міне мынаны Буратиноның тағы 2 карандашы шықты да арасынан. Мінекей. Мен жаздым. Көшегім мына жерге. Міне, бала қай мезгіл жиналды? Жаз. Жаз мезгілі жиналған екен, е? Тағы қандай сурет? Мына жерде күздің бір бөлшегі жоқ та? Қандай сурет алдыңдар? Мынау ненің суреті, және? Құлпы? Құлпынай. Балалар, қарандаш, бұл ненің суреттері? Ертегілеріңіздің, ал ертегіңіздің ішінде не жоқ, балалар? Кейіпкерлері жоқ, да? Мысық қай ертегі деп бізде? Жасырлық қалып қане тауып аламыз. Шалқыған ертегісін. Қызыл телпек ертегісін, иә? Қайда күшік? Мақта қызда бар, дұрыс айтасыңдар. Аңшы қай ертегі деп балалар? Аңшы. Лада. Қызыл тел. Қызыл телпек. Қызыл телпек ертегісінде аңшы екен, иә? Енді қараңдар, ағаш қай ертегі де? Мақта? Ағашқа келеді. Сосын кім не барады? Қыздарға барады. Ағаш не сұрайды? Мысықта. Қыздарға барады. Қыздар қайда жібереді оны? Дүкенге сабыз алуға жібереді, да? Дүкенші қайда жібереді оны? Мысықты? Тауыққа жібереді екен. Балалар, айтамыз бәріңіз. Тауыққа жібереді. Тауық не дейді? Маған дәні әкеліп беріш дейді. Дұрыс айтасыңдар. Дәнді кімнен табады? Құш? Құшқаннан табады. Қарындаш балалар? Сендер шөлдеп қалып кетті. Тәтті соқ бар ішінде. Тәтті соқтар алып келген екен. Шығында тәтті. Неге балалар? Топқа барғанда аламыз. Топқа барғасына қойламын керек.